Шешеңнің вискиді не үшін іштім мұзбен қосып, бля? Қанша емделдім, қанша жұмыртқа жұтып жүрмін, болмайды ғой, дауыс жоқ уже бұрынғыдай, баяғыдай. Шаршап кеттім өмірден, шешең. Құдайдан бір ақ нәрсе тілейтінім: дауысымды берші баяғы деп. Білесіңдер ғой, өздерің эфирде куәсіңдер ғой. Кәдімгі бұндай өлеңдерді сігіп, кез сені сүйемін деп айтатын ғой. Жоқ қой уже мынау, жоқ қой мынау, дыхание жоқ қой мынау уже, дыхание бітіріп көрейікші, көрейікші. Қысылып жаным, жүрегім күйіп, жүре алмаспын, жан, сені өзгеге қиып. Жетпейді ғой уже дауыс, дыхание жетпейді уже, дыхание амыршып кеткен ғой уже. Сені сүйіп, маған ешкім ұнамайды, бля, уже баяғыдай емес қой дауыс. Өліп қалған ғой уже даусым, дыхание өліп қалған ғой уже. Дауыс бар ғой, тамағым шығып тұр уже, уже мына кетіп қалған ғой уже. Сендердің кесірің бәрі.